Парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі халық штаб мүшелері Жетісу облысына барды. Олар өңір жұртшылығымен алдағы референдумға қатысты өзекті мәселелерді және энергетика саласын дамыту перспективаларын талқылады. Сапар барысында депутаттар, сарапшылармен және қоғам қайраткерлерімен бірге облыстағы өндірістік кәсіпорындардың еңбек ұжымдарымен сондай-ақ белсенді жастармен кездесті. Сонымен қатар штаб мүшелері ақпараттық жұмыс аясында көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі теулі жандар және әлеуметтік аз қамтылған санаттағы азаматтар жұмыс істейтін Айсылу тігін фабрикасының ұжымымен және темір-бетон кәсіпорнының қызметкерлерімен кездесті. Басқосуда отандық өндірушілерді қолдау мәселелері осы бағыттағы заңнамалық нормалар және референдумның маңызы кеңінен талқыланды. Осы референдум бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымының нақты жүзеге асырылуы деп қабылдау керек. Себебі президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев елдің болашағына қатысты мәселелерге келген кезде, жалпы бүкіл ұлтқа бір әсерін тигізетін қадамдарға баратын кезде, біз оны кабинетте отырып алып, өзіміз қабылдамай, халықтың ішіне барып, халықтың пікірін естіп, сөйтіп шешім қабылдауымыз керек деп айтқанын білесіздер.